Армысыздар, құрметті ағайын. Кері бұрылуды қиылыста орындап жатып, праваңыздан айырылып қалмаудың жолын сіздерге түсіндіремін. Қараңыз, мына көрсетілген жағдайда кең траекторияны пайдалана отырып, кері бұрылуға рұқсат. Ал мына екінші жағдайда көп адам болмайды дегенмен, қысқа траекторияны пайдалана отырып, кері бұрылуға рұқсат. Көрдіңіз ба? Мына жағдайда да рұқсат. Ал мына жағдайда егер сіз кері бұрылатын болсаңыз, правадан точно айырыласыз. Осындайда жағдайда рұқсат болады. Ал мына жағдайда тағы да правадан айырылып қалуыңыз мүмкін. Көрдіңіз ба? Сонымен не болып кетті? Барлығының айырмашылығы қандай дейтін боларсыз. Асықпаңыз. Мен сізге осы айырмашылықтар туралы түсіндіремін, және кері бұрылуды қиылыста орындап жатып, праваңыздан айырылып қалмаудың амалын түсіндіріп, сізге жол ережесі бойынша дұрыс жүру траекториясын көрсетеміз. Мысал ретінде мына екі жолдың қиылысын алайық. Бұл екі жүру бөлігінің қиылысы. Жүру бөлігі дегеніміз қарапайым тілде жол. Мынау бірінші жол, қараңыз, мен белгілеп тұрған. Одан кейін мынау екінші жол. Енді осы екі жүру бөліктерінің қиылысқан аумағы қиылыс деп аталады. Қиылыстың өзінің ауданы бар, ол ешқандай жолға байланысты емес. Ол қиылыстың өзінің аумағы, яғни территориясы бар. Осы территорияда сіз солға бұрыласыз, оңға бұрыласыз, кері айналасыз. Осы қиылыстың мына аумағында сізге барлық бұрылыстарды орындауға рұқсат. Енді бізде кері бұрылу туралы айтып өтеміз. Қараңыз, құрметті оқырман. Егер сіз кері бұрылуды орындайтын болсаңыз, осы қиылыста сізге осылай кең траектория бойынша бұрылуға рұқсат. Бірақ ол кезде бір нені ескеру керек. Сіз кері бұрылып жатқан кезде артыңыздан солға бұрылып жатқан көлік келіп, мына сол қапталыңыздан соғу мүмкін. Оны ескеріп жүру керек. Бұл жерде әрине жол ережесі бойынша міне осы көлік өткізу керек деген ереже жоқ. Ол жерде тек бір ғана ереже бар. Мына оң жақтан келе жатқан көлікті өткізу керек. Яғни бұл жерде егер жол көлік оқиғасы орын алатын болса, сіз кең траекториямен бұрылып жатып, артыңыздан мына қара көлік солға бұрыламын деп жатып, сол қапталыңыздан соқса, ол кезде әрине ол оң жақтан кедергі, яғни сізді өткізу керек болып есептеліп, ол кінәлі болады. Осындай жол көлік оқиғаларын алдын алу мақсатында сізге кең траекториямен бұрылған кезде өте мұқият болған маңызды. Одан кейін мына қысқа траекториямен бұрылу ең көп адам солай бұрылғанын жақсы көреді, себебі ол тез. Бірақ ол жерде де кері бұрылуды орындаған кезде абай болуыңыз керек. Сонда бізде мына кең траектория бойынша жүргеннен қысқа траектория бойынша кері бұрылған ыңғайлырақ болып тұр, бірақ енді ол әр жүргізушіге әртүрлі. Тағы да бір айта кететін қызық ситуация, мына кері бұрылу немесе солға бұрылуды орындаған кезде міне кей жүргізушілер осылай сол қапталмен екі көлік кездесіп бұрылғанды жақсы деп ойлайды. Әрине ол дұрыс, мына алдыңыздағы келе жатқан кедергіні жақсы көресіз, бірақ ол егер екі көлік қана бұрылып жатса ыңғайлы, ал көп көлік солға бұрылып жатса немесе кері айналып жатса, ол өте ыңғайсыз болады. Сол себептен де осылай бұрылғандар дұрыс. Қиылыста кептеліс туындамай, осылай тез-тез жүріп өтеді. Әрине ол кезде мына жақтан оң жағыңыздан келе жатқан, тура тіке жүріп келе жатқан көліктерді сіз өткізіп, асықпай жүруіңіз керек, барлығын бақылап. Құрметті оқырмандар, жол ережесі бойынша мына солға немесе кері бұрылған кезде қиылыста ең бастысы сізге мына қарсы бағыт бетке шығып кетпеу. Мына жағдайда мысал қарасаңыз, бұл көлік жолды төтелей кесіп өтемін деп солға бұрылып жатырып, мына қарсы бағытқа шықты. Яғни бұл әрине оның жүргізуші куәлігін айырады. Сол себептен де сіз солға бұрылған кезде өте мұқият болып, қарсы бағытқа шықпаңыз, және кері айналған кезде де солай қарсы бағыт траекториясына өтіп кетпеңіз. Бұл өте маңызды. Қарсы бағытқа шықсаңыз, бірден жүргізуші куәлігіңізден айырыласыз. Және құрметті оқырмандар, біз мына жағдайды қиындатсақ, енді қалада бізде көбінесе осындай простой қиылыстар бола бермейді. Бізде бөлу жолағы бар, қиылыстар бар. Бөлу жолағы дегеніміз екі жүру бөлігін бөліп тұрады. Бізде мысалы газонмен ол белгіленеді. Міне мен сіздерге көрсетіп тұрмын. Бөлу жолағы дегеніміз осы. Қараңыз, міне екі жүру бөлігі болғандықтан бұл жерде екі қиылыс бар.
енді екі қиылыс аумағында ғана сізге бұрылуға рұқсат, иә. Енді оны қалай жасаймыз? Міне осылайша бұрылсаңыз, сіз ешқандай ереже бұзбайсыз. Және кең траекториямен алып осылай бұрылсаңыз, бұл жерде де ешқандай ереже бұзылмайды. Себебі сіз сол өзіңіздің бағытыңызбен жүріп келе жатып, қиылыс аумағында ғана бұрылысты орындап тұрсыз. Ал егер осылай жасайтын болсаңыз, мына жақтан бұрылсаңыз, кері бұрылуды осы қысқа траекториямен жасасаңыз, бұл ереже бұзушылық. Сіз бұл жерде қараңыз, міне қиылыс, бірінші қиылыс, одан екінші қиылыс, иә. Осы екі қиылыс аумағында жасап тұрған жоқсыз. Сіз қиылыс аумағынан шығып, екеуінің ортасындағы ауданды көріп тұрсыз, иә, бос аудан. Осы екеуінің ортасындағы бос аудан ол қиылысқа жатпайды. Демек, ол жерде қарсы бағытпен көліктер жүріп келе жатыр. Сіз сол қарсы бағытқа шығып тұрсыз. Сол себептен де бұл жерден кері бұрылуға тыйым салынады. Құрметті оқырман, сіз осы көлікпен бұрылатын болсаңыз, кең ауқымды траекторияны таңдап бұрылуыңыз керек. Себебі сол кезде ғана сіз қарсы бағытқа шықпайсыз. Және де бізде осындай қызық жағдайлар бар. Көп жүргізушілер осындай қиылыстарда кері бұрылуды орындауға қорқады. Қараңыз, құрметті оқырмандар, бұл жерде бір жақты жолға шығу деген белгі тұр. Яғни сіздің мына қазір бұрылатын жолыңыз ол арнасторонний жол. Арнасторонний жолға түскен кезде сізге осы қиылыста бұрылуға рұқсат па? Әрине, бұл жерде кері бұрылуға рұқсат. Себебі мына қиылыс аумағы, ол мен жаңа айтып өткендей, сізге ешқандай ол жолға жатпайды. Қиылыс аумағында сізге барлық бағытта бұрылуға рұқсат. Егер сізге бұрылуға тыйым салатын белгілер болмаса, әрине. Бұл бір жақты жолға шығу деген белгі, ол сізге бұрылуға тыйым салатын белгі емес. Сол себептен де кері бұрылуды орындауға рұқсат. Одан кейін, мысалы, мынандай жағдай болса, солға бұрылуға тыйым салатын белгі тұратын болса, әрине, солға бұрылуға тыйым салатын белгі, ол тек солға бұрылуға тыйым салады. Ал кері бұрылуды орындауға ол белгі тыйым салмайды. Сондықтан да, құрметті оқырмандар, осындай қиылыстарда шатаспай кері бұрылысты орындап жүре беріңіздер. Ал егер мынандай жағдай болатын болса, әрине, бұл кезде сіз кері бұрыла алмайсыз. Себебі нұсқаулық белгі сізге тек тіке және оңға жүруге рұқсат беріп тұр. Және де, құрметті оқырмандар, айта кететін жайт, көп адамдар осылай кері бұрылған кезде осы екі траекторияның қайсысымен жүру керек деген түсініспеушілік бар. Бұл жерде екі траекториямен де жүре аласыз, яғни екі жолаққа да түсе аласыз. Мына жолаққа түсу керек деп нақты жол ережесінде өйтіп жазылмаған. Сол себептен де ол жерден ешқандай қобалжымай, қай жолаққа сізге ыңғайлы түсуге, сол жолаққа түсіңіздер. Және де мына біздің видеоны қорытындылай келе, біздің жүргізушілер әрине осылай кең траекториямен бұрылғанды ұнатады. Себебі кей жерлерде тағы да түсініспеушіліктер шығып ұсталып қалармын деп көбісі түсінбей, кең траекториямен жүргізушілер дұрыс деп санайды. Сондықтан да, құрметті оқырмандар, ең бастысы біліп жүріңіз. Жолда ұйықтамау, жан-жағыңызда көліктің айналасында не болып жатқанын біліп, бақылап жүру. Міне, сіздерге кері бұрылудың, қиылыста кері бұрылудың қыр-сырын айтып өттік. Құрметті оқырмандар, назарларыңызға рахмет. Біздің видеомен бөлісіп, осындай ситуацияларға түспесін деп достарыңызбен бөлісіңіздер.